Диалогтың бүгінгі қонағы Қанат Төсекбаев, денсаулық сақтау саласының сарапшысы. Астана қаласы номер 8-ші емхананың директоры, Қазақ мемлекеттік медицина университетінің және Гановер жоғары медицина мектебінің түлегі. Ақшта болашақ бағдарламасы аясында қоғамдық денсаулық сақтау мамандығы бойынша тағылымдамадан өткен. Қанат Мырза, елде 4000-нан астам дәрігер, 8000 орта медицина қызметкері жетіспейді екен. Кадр тапшылығы мәселесін қалай шешуді жөн көріп отырсыздар? Жалпы енді бүгінгі таңда өкінішке орай бұндай жетіспеушілік бар дәрігерлер арасында және орта білімді медицина мамандық арасында. Сондықтан бұл тапшылықтың негізі ең бірінші пайда болуы себебі қандай? Бұның пайда болуы себебі негізгі бір объективті, субъективті себептері бар деп ойлаймын. Ең біріншіден әрине ол дәрігер мәртебесінің төмен болуы, дәрігерлердің жалақыларының төмен болуы, дәрігер мәртебесінің социумда төмен болуы, сонымен қатар эмоционалдық күйзеліс. Және де екінші жағынан қарайтын болсақ, мысалы мемлекеттік мекемелерде жалпы дәрігер бас дәрігер үшін дәрігерлердің бос орны болуы өте ыңғайлы. Өйткені егер де мысалы дәрігерлер жұмыс істеген кезінде олар бір ставкаға мысалы жұмыс істейді, ал бірақ әрине бір ставкадағы айлық аз болғандықтан, алатын жалақысы аз болғандықтан қосымша жарты ставка алып отырады. Немесе өз істеп жатқан мекемесінен, немесе қосымша басқа мемлекеттік, немесе жекеменшік ауруханада қажетті тағда жұмыс істейді. Сондықтан мысалы бас дәрігер ретінде алуатқан, қабылдауатқан дәрігерлерге жаңғы кішкене жоғары жалақы жасау үшін біздер бас дәрігерлер қосымша бос орынды ұстап, қосымша келетін жаңа дәрігерлердің жалақыларын сәйкесінше жасау отырамыз. Ал енді айтып отыратын болсақ, мысалы дәрігерлерінің мәртебесі жайлы, социумда бұл жайлы мысалы өте жиі айтылып отырады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев та осы соңғы жолдауында айтқан болатын, дәрігерлердің сондай-ақ жалпы жұмыс істейтін әлеуметтік салада жұмыс істейтін қызметкерлердің мәртебесін көтеру керек деп. Енді мен өзім жедел жәрдем қызметінде жұмыс істеген болатын, сонымен қатар балалар клиникалық жұқпалы ауруханасында Алматы қаласында істеген болатынмын. Біздер өте сондай қиын жағдайларға өте көп тап болдық. Мысалы жедел жәрдем қызметін шақыртқан кезінде дәл уақытында келген болса да, мысалы қасындағы туысқандары немесе өздері балағаттап қайда жүрсің кешіктің деп кейде соққыға да ұрынады. Ал мысалы клиникалық ауруханада жұмыс істеген кезінде қабылдау бөлмесінде менің баламды неге қарамайсың, неге басқа балаларды қарайсың, тезірек менің баламды қара деп қабылдау бөлмесін қиратып біздің дәрігерлерді де соққыға ұрынған болатын. Бұндай жағдайлар өте көп, бұндай жағдайлар әсіресе жаңағы шұғыл клиникада жұмыс істейтін жаңағы дәрігерлердің арасында кездесетін болады. Ол мысалы реанимация бөлімшелері, хирургия бөлімшелері, қабылдау бөлімшесі және де жедел жәрдем қызметі әрине. Сондықтан бұл қызметтерде, осы қызметтерде жұмыс істейтін дәрігерлердің ауыспашылығы өте көп, өте жиі болып отырады. Дәрігерлер келіп, бір-екі балағат сөз естігеннен кейін әсіресе жас мамандар өзінің мамандығын ауыстырып басқа мамандыққа кетуге бас бұрып жатыр. Ал енді екінші жағынан дәрігерлердің мәртебесін өсіру үшін әрине жалақыларын көтеру керек деген ой бар. Бұндай жұмыс жүргізіліп жатыр бүгінгі таңда. Жылдан жылға артып келеді ғой дәрігерлердің жалақысы. Иә, жылдан жылға асып келеді. Жалпы ең бірінші мемлекеттік бағдарлама болған болатын. Бұл мемлекеттік бағдарлама бойынша дәрігерлердің жалақыларын 2025 жылға дейін көбейтеміз деген ой болатын. Бірақ мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев бұл үрдісті тездетіп, 2023 жылға дейін тездетіп көтеріңдер деген бұйрық берген болатын. Коронавирус кезінде
ахалатлар өздерінің Гиппократ антына берік екендерін дәлелдеді. Жаһанды жайлаған індет сіздерді неге үйретті? Коронавирус пандемиясы кезінде тек қана дәрігерлер ғана емес, күллі халық, бүкіл дүние жүзі өте үлкен өзгеріске түсті деген ойдам. Жалпы өзінің байқайтын науқастар, пациенттер, және басқа да осы дәрігер емес азаматтар, олар өзінің денсаулығы, немқұрайлы қараған азаматтар, олар өздерінің денсаулығына көңіл бөле бастады. Ал біздер үшін, дәрігерлер үшін бұл жағы болған пандемия, ол біздерге де сабақ берді. Бізге берген сабақ ол әрине ең біріншіден әрбір аурудың жаңа емін іздеу керек, жаңа технологиялар қолдану керек. Бір орында тұрып қалмай, үйреніп, оқып, сонымен қатар заманға сай жұмыс істеуіміз керек деген бізге де сабақ болды. Елдегі жоғары медициналық оқу орындарының кадрларды дайырлау ісіне көңіліңіз тола ма? Әлде бір кем-кетіктер бар ма? Жоғары оқу орындары бойынша айтатын болсақ, әлде кемшіліктер бар. Оның ашығын айту керек, әлде бойынша бүгін университеттен шыққан студенттердің білімдерін әлі де жоғарылату керек, әлі де сапасын күшейту керек. Бүгінгі таңда менің ойымша жоғарғы медицинада берілетін білім, негізгі білім берудің үш қағидасы бар. Ол бірінші клиникалық білім, екінші ол ғылым, және үшінші ол кәдімгі теориялық білім. Осы үш қағида бірге жүргенде ғана біздер сапалы медициналық білім бере аламыз. Өкінішке орай, бүгін бір болса теориясы болса клиникасы болмайды, клиникасы болса ғылым болмайды, сондықтан бәрі бірге бірден жүре алмайды. Жалпы медицина маманына келген адамдар, олар өмір бақи білім алып, өмір бақи оқиды. Осы кадр дайырлау ісіне сіздер өздеріңіз атсалысып, тәжірибелеріңізбен бөлісіп, жоғары оқу орындарына барып, немесе оларды өздеріңізге шақырып, болашақ дәрігерлерді тәжірибеден өткізу ісіне атсалысатын шығар. Біздің емханамызда клиникалық база бар. Бүкіл клиникалық ауруханаларда, емханаларда студенттердің клиникалық базалары болады. Студенттер келеді, үйренеді, емхананың жұмысымен танысады. Сонымен қатар біздің емханада да ерекше бір қызық клиникалық жағдайлар болған кезінде сол клиникалық жағдайлармен танысып, онда біліп отырады. Бұл, мысалы, біздің жағынан бұл студенттерге деген көмек. Ал сонымен қатар біздер, мысалы, мен өзінше бас дәрігер ретінде, мысалы, жалпы тәжірибелі дәрігерлер, олар одан кейін бізге келіп жұмыс істейді, одан кейін әрине білімін арттыру мақсатында резидентураға түсіп, басқа бір мамандық таңдайды, мысалы, анестезиолог болам дейді, нейрохирург болам дейді. Сонда ол оқу кезінде біздерде қосымша оларды жұмысқа алып, біздерде олармен қосымша жұмыс істеп отырамыз. Өйткені студент ол жаңа резидентурада тек қана оқып қана оғымен, сонымен қатар жұмыс істеу қажет. Мысалы, мен өз жеке басым студент кезінде мен екінші курстан бастап жұмыс істеген болатынмын. Екінші курстан бастап мен жедел жәрдем қызметінде фельдшердің көмекшісі болып жұмыс істеген болатынмын. Студент болып жүрген кезінде жұмыс барысында кітапта оқыған затыңды клиникада көресің. Кітапта оқыған затыңды клиникада көмектесе аласың, практикада көмектесе аласың. Сонымен қатар жалпы енді жедел жәрдем қызметін өзім жақсы көрем. Өзім бастаған болатынмын. Сондықтан жедел жәрдемде өте көп ерекше жағдайлар көрінген болады. Мысалы, акушерство бізде 4-ші курста басталатын болса, жүкті әйелді машинеде 3-ші курста босандырған болатынмын. Бұндай жағдайлар өте қызықты, олар студенттің дамуына, студенттің ары қарай оқуына өте үлкен септігін тигізеді деген ойдамын. Қанат мырза, жаңа Қазақстан қандай болу керек? Менің ойымша жаңа Қазақстан ол әділ Қазақстан. Әділ жұмыс істейтін жаңағы мамандар қажет. Әділ жұмыс істеп, өз орын табатын адамдар болу қажет. Әділ Қазақстан дегеніміз әділеттік тек қана жұмыс барысында ғана емес, ол сонымен қатар үйде де болу қажет, социумда болу қажет. Жаңағы айналдырған мемлекеттік бағдарламаларда өз орын табу қажет деген ойдамын. Мазмұнды сұхбатыңызға рахмет.
отандық денсаулық сақтау саласына талмай еңбек ете беріңіз. Істеріңізге сәттілік, күніңіз сәтті өтсін. Рахмет.